Барлықтарыңызға сәлем, құрметті достар. Сіздермен бірге Қуанышты медицина каналы. Мен сертификатталған дәрігер Қуанышбек. Бүгінгі видеода мен жас медик қалай өзіне мамандық таңдай алады деген сұраққа жауап бергім келіп тұр. Неге мен бұл сұраққа жауап беруім керек? Себебі мен өзім резидентураға грантқа түскем 2 жыл бұрын және қазіргі кезде алдыңғы жылы 50 интерн резидентураға дайындадым. 7-ші курс, оның ішінде 47-сі соңына дейін бара алды дайындықтың. 3-еуі универден шығу керек болды, академ алу керек болды. 40-ның 7-еуі резидентураға тапсырмаймыз деді, бірақ гостан күшті балл алды. Ал 40-ның ішінде 37-сі грантқа түсті. Ішінде мемлекеттік грантты да алды, МИОның да грантын алды. Бұл біз үшін үлкен жетістік болды, себебі 1 жыл көлемінде мен бұл интерндармен жұмыс жасаған болатынмын. Енді жұмыс қалай жасадым, соның бәрін айтқым келіп тұр. Бұл видео в основном бүкіл медик студентке көмектеседі. Мамандық таңдауда, хорошо. Бірінші, біз ұнайтын, ұнамайтын мамандық деп бөлуге болмайды. Медициналық университетте ұнайтын, ұнамайтын мамандық болмайды. Сен бір мамандықты ұнайды деп айту үшін, саған ол мамандық қолыңнан келуі керек. Мысалы, маған лор деген сала ұнау үшін, мен ол саланы істей алуым керек. Бірақ сен ол саланы әлі істей алмайсың. Неге? Себебі ол жерден практикадан өтпедің. Ал ұнамайды деп айту үшін, мен лор деген салада істеп көруім керек. Ал мысалы, офтальмология деген сала маған ұнау үшін, мен офтальмологияда хотя бы 1 жыл жұмыс істеуім керек қой, или практиковаться етуім керек. Практика 1 жылдан артық болмаса, ол сала маған ұнайды, ұнамайды деп айтуға болмайды. Енді қалай таңдаймыз? Медицинада біз қызығатын, қызықпайтын салалар болады. Ең бірінші, қызықпайтын салаларды сызып тастауға кеңес беремін. А4 парақ ал, ақырын ойлан. Бізде 56-ға жуық мамандық бар. Ол мамандықтардың тізімін описанияға жазам. Файлдан аласың, хорошо? Осы салаларды қара. Мысалы, акушерство, гинекология. Ұнайтын, ұнамайды. Ұнамайтын болса, ұнамайтын А4-ге бірінші жазасың, ұнамайтын салалар деп, соған жазасың. Акушерство, гинекология маған ұнамайды. Неге? Себебі мен ол жерде жұмыс жасап көрмедім әлі. Қызықпаймын. Неге? Себебі маған акушерство, гинекология қызық емес. Себебі мен соның циклдарынан өттім деп жазасың. Сол кезде бізде үлкен список болады. Мысалы, 56 резидентураға түсуі мүмкін мамандықтың ішінде, саған 18-і вообще қызықтырмауы мүмкін. Бірінші мақсат сол, қызығатын саланы емес, қызықпайтын салаларыңды тап. Қызықпайтын салалар может саған, мысалы, ер адамсың, но сен намаз оқисың да, мысалға, бірақ сен акушерство гинекологияға қызықсаң да бара алмауың мүмкін. Ондай да дәрігерлер бар бізде да, мысалға. Или сен әйел адамсың, но сен күйеуің бар, сен никак, мысалы, андрология, урологияға жібермейді. Тура сол сияқты критерийден өтуіміз керек. Әрине енді медицина жынысқа бөлінбейді, анау, мынау деп айтамыз ғой. Ұлдар да, қыздар да кез келген салада жұмыс жасай алады деп. Бірақ бізде қазақи менталитет бар, бәрібір туыс туғандар бар, айтады бәрібір. Сол себепті соның бәріне қарауың керек. Бірінші, ұнайтын, ұнамайтын сала деп айтпайсың. Екінші, қызығатын, қызықпайтын сала деп бөлесің. Қызықпайтын салалар көп. Мен өз кезегімде травматологияға мүлде қызықпағам. Неге? Себебі бұл жерде мен 6 айдай практиковаться еткем. Айғай шу, жаңағы ұрыс керіс, қанның арасында жүру менің темпераментіме ұнамады. Және де мен хирургия саласына қызықпадым. Неге? Себебі мен бір орында тұрып көп жұмыс жасай алмаймын. Маған қолмен жұмыс жасаған әрқашан қиын еді. Үшіншісі, неонатология деген сала қызықпағам. Неге? Себебі мен сәбилерді көрген кезде жүрегім қатты ауырды. Тура сол сияқты бірінші критерий жасап алуымыз керек. Екінші, біз қызығатын салаларға тоқталуымыз керек. Қызығатын сала өзі көп емес. Қызығатын сала 4-5 сала шығуы мүмкін. Мысалы, сен не қызығасың? Реанимация, анестезия, мысалы, жедел жәрдемге қызығуың мүмкін, санавиация қызығуың мүмкін, терапия қызығуың мүмкін, кардиология қызығуың мүмкін. Осындай 5 сала шығып тұр. Сен, мысалы, терапияны таңдамай-ақ, мысалы, жедел жәрдем мамандығын таңдау арқылы, ертең оны бітіріп санитарный медицинский авиацияға бұруға болады, реанимация, анестезиологияға бұруға болады, интенсивный терапияға бұруға болады деген сияқты бір саланың ішінде қазір бізде осы 2024 жылдың осы күніне сай мәлімет. Ол өзгеріп кетуі мүмкін әрине. Первичное обучение деген шықты. Универді, мысалы, резидентураны бітіресің. Резидентураны бітіргеннен кейін сен сол именно, мысалы, неотложканы айттым, бірнеше мамандыққа кетуге болады. Ал терапияны таңдасаң, сен эндокринолог, кардиолог, гастроэнтеролог, жаңағы пульмонолог деген сияқты, нефролог деген сияқты терапияның 8 бағытына да бұрып жіберуге болады. Сол себепті ақырындап отырып ойлану керек. Біз достар қызығатын саланы таңдау керек. Кішкене жүректе сезім болу керек ол салаға. Ол сала саған не безразличный болу керек. Мысалы, тура медицинаны таңдауды үйлену деп алсақ болады. Сен ұнамайтын адамға үйленуің мүмкін. Ол адамның қара, қыздарға сұрап, ақшасы бар, машинасы бар, жұмысы бар, бірақ сен ол адам жақсы көрмейсің да, мысалға. Қалай өмір қалай болады ары қарай. Сен өзіңді алдап жүруің мүмкін, бірақ қатты қиын. Кішкене ұнатпасаң ол адамды. Медицинада тура солай. Көп деген интерндар өзінің арманына
нұсқан келтірді, жаңа на поводу всех дейді ғой, бәр адам айтқанын таңдап кетті. Ол қалай? Мысалға айтты, мен офтальмолог болам, себебі жұмысы оңай, ақшасы көп деп. Офтальмологияға түсіп алды, жұмысы оңай емес екеніне көз жеткізді, қиын екен, ақшасы аз екеніне көз жеткізді. Содан кейін олар қиналып қалды. Неге? Себебі ол мамандыққа қызығушылық жоқ. Эндокринологияға түсті. Эндокринология тек қана мысалы 1-2 науқастармен жұмыс жасайтынын сезді. Скучный мамандық екенін көрді да эндокринолог. Неге? Себебі ол оған ұнамады. Ал мынандай да студенттер бар. Офтальмология ұнайды қатты өзіне. Оған бәрібір бастапқыда алатын 140 мың, 150 мың, ал ол салада өзін дамытады, ол салада өз ізденеді, шетелге практикаларға шығады, өзін жан-жақты дамытады, и ол салада, конечно, ол миллион теңгеден асырып ақшалады. Мысалы, менің группалас қыздар да бар, өз 2-ші курс эндокринолог резидент болса да, айына 500-700 мың теңге табыс тауып жүр. Неге? Себебі ол өзінің мамандығын жақсы көреді, өзінің мамандығына көп энергия бөледі. Ол тегін жұмыс істеуге дайын, нетворкинг жинайды. Ал мысалы резидентураға сабаққа бардың, сабақтан қайтуды ойлап отырсаң, ол болмайды. Хорошо? Сосын 3-ші кеңес, әркімнің айтқанын тыңдай берме. Сен бір адамның кеңесін тыңдағың келсе, ол адамға ұқсағың келе ма деген сұрақты қой. Мысалы, Қуанышбектің кеңесін тыңдап отырсың, сен Қуанышбектей болғың келе ма? Мысалы, 100 мыңға жуық аудиториясы бар, өзінің саласының жаңағы резиденті. Маған ұқсағың келсе, пожалуйста, менің кеңестерімді тыңда. Біз не істейміз? Біз таксиде отырамыз. Таксист айтады, невролог деген мамандық жақсы дейді. Или айтады, ой, мысалы, офтальмолог деген болмайды дейді да. Бір таксист сенің неңді өзгертіп жіберуі мүмкін да, представлениеңді медицина бойынша. Или мысалы сенің туысын өзгертіп жіберуі мүмкін. Сен өзің акушерство гинекология қызығасың да, ұнайды ол сала саған, жұмыс істеп көрдің, өзің сол саладан көресің, бірақ сенің жеңшең айтады, акушер гинеколог қиын ол деп. Вообще медицина қатысы жоқ адамдардан кеңесін алмаймыз мүлде. Енді қорытынды кеңес, ГОСқа қазірден бастап дайындалу керек. Мен осы жылда үлкен обучение жасадым, интерндарын дайындап келе жатырмын, 1 жыл көлемінде мен оларды оқытам. Анатомия, физиология, подвес, фармакология, бүкіл 8 анализдерді ГОСтың 2-ші этабына дайындаймын, тестке дайындаймын, алдыңғы жыл тесттерді разбирать етеміз, базаны. Тура ОБТ-дан дайындайды ғой, универге грантқа түсуге. Мен соны кішкене өзгерттім. Мен жаңағы интерндарды резидентураға дайындап жатырмын. Резидентураның экзамені ол ОБТ сияқты. ОБТ-дан қиын 5-6 есе. Тура солай біз жылдар бойы дайындаламыз. Егер сен де 5-ші, 6-ші курста оқитын болсаң, келесі жылы менімен бірге резидентураға дайындалғың келсе, төменде мен сілтеме беріп кетемін, Google форманы толтыр, бірақ мен бұл жерге іріктеп аламын. Бұл обучение қымбат обучение, бірақ үйренемін сізден, мен маман таңдаймын десең, мен сені дайындауға дайынмын. Сол себепті төменде описание болады, сол жерге толтырып кет. Ендігі набор келесі жылы болады. 7-ші курс болсаң да толтыр осы жылғы, может сені алып қалуымыз мүмкін. Осы кілтті кеңестерді тыңдасаң, барлығы жақсы болады деп ойлаймын. Медицинаң қуанышты болсын.